Туғаннан сал ауруына шалдыққан балаларды емдеуісі аса төзімділікпен қажырлықты талап етеді. Әрі мұндай балалардың денсаулықтарын қалыпқа келтіру ұзақ емдеуден соң ғана нәтиже береді. Балалар болашағымыз ұранын ұстанған Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің қызметкерлері бір күндік жалақыларын Біржан Қожақов жетекшілік ететін мекемеге аударып, мүмкіндігі шектеулі кәсіпкер бірнеше балаға вертикализатор құрылғысын жасап берді. Бұл енді тек қана Оралдан емес, бүкіл Қазақстан бойынша осы кезектегі тұрған ата-аналар осы аппараттарды алады. Енді мен ойлаймын, осыдан енді тоқтап қалмаймыз, жылма-жыл осы акциямыз жасап отырамыз, осы мұқтаж балаларға осы аппаратты беруге. Кәсіпкердің айтуынша, аталмыш құрылғы балалардың қозғалысын реттеуге жәрдем береді. Облыс әкімі Ғали Есқалиев мұндай игілікті шараны қолдап отыр. Яғни өзге де мекемелер бұл шараны жалғастыруына мүмкіндік бар. Жиналған қаржыға жасалған вертикализаторлар сал ауруына шалдыққан балаларға жеткізіледі. Бүгінгі күні міне осы бірінші партиясы жаңа дайын болды. Қазір сол партияны жаңа мекенжайларға таратқалы тұрмыз. Енді осындай азаматтар көп болса деген ойымыз бар. Бұл жоба негізінен көктем мезгілі басталысымен қолға алынуы тиіс еді. Алайда елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты енді ғана мүмкіндік туып отыр. Кәсіпкер алдағы уақытта еліміз бойынша аталған топтағы балаларға құрылғыларды жасап беруге дайын екенін айтады. Ол үшін арнайы рұқсат қағаз да бар. Ал облыс бойынша бүгінгі таңда мүмкіндігі шектеулі 2000-нан аса бала болса, оның 1500-ден астамы сал ауруына шалдыққан. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыр кек телеарнасы.